Тік отырыңыздар, тік отырыңыз, иіңіз ашылып тұрсын. Көзіңіз жұмыңыз. Терең мұрынмен дем аламыз да, ауызбен жай шығарамыз. Өзіңді сүю техникасын жасап жатырмыз қазір. Өз-өзіңді сүю. Терең тағы да дем алып, ауызбен жай шығарамыз. Толық шығарасыз демді. Тағы да терең дем аласыз. Дем шығарасыз. Енді көз алдыңызға тур сіз секілді отырған өзіңізді елестетіңіз. Көз алдыңызда отырған өзіңізді елестетіңіз. Мысалы, мен Алмасты елестетемін. Көз алдымда осы киіммен Алмас отыр. Бір-бірімізге қарап отырмыз. Бір-бірімізге қарап отырмыз. Енді сол Алмастың, енді мен өзім, сіз өзіңіздің атыңызды айтасыз. Оң қолымен, көзіңіз жұмылып тұр, өзіңіздің оң қолымен оның сол қолын ұстайсыз. Ал сол қолыңызбен оның оң қолын ұстайсыз. Яғни екі қолын ұстайсыз, екі қолыңызбен. Сезініңіз сол. Ана іштегі Алмасты сезініңіз. Іштегі өзіңізді сезініп ұстаңыз. Енді оның көзіне қарап тұрып, оның оң көзіне қарап тұрып айтыңыз. Атын айтасыз. Мен мысал ретінде айтам. Алмас, мен саған ризамын. Алмас, мен саған ризамын. 3 рет айтыңыз солай. Өзіңіздің атыңызды айтып. Алмас, мен саған ризамын. Келесі екінші айтатын сөзіңіз. Алмас, мен саған бақыт тілеймін. Алмас, мен саған бақыт тілеймін. Алмас, мен саған бақыт тілеймін. Келесі үшінші айтатын сөзіңіз. Алмас, мен сені жақсы көремін. Сен қандайсың, дәл солай қабылдаймын. Алмас, мен сені жақсы көремін. Алмас, мен сені жақсы көремін. Қалай бар, қалай жаратқан сені Алла Тағала, дәл солай мейірім махаббатпен қабылдаймын. Терең дем алыңыз. 2 секунд ұстаңыз. Дем шығару барысында қабылдаймын. Тағы да терең дем аламыз, 2 секунд ұстаймыз. Дем шығару барысында қабылдаймын. Толығымен дем шығарасыз. Тағы да еркін, жайменен дем, терең дем аласыз. 2 секунд ұстайсыз. Сөйтіп, жаймен дем шығару барысында, толығымен дем шығару барысында қабылдаймын. Сөйтіп құшақтаңыз. Сол Алмасты өзіңіздің өзіңізді құшақтаңыз. Мен Алмасты құшақтаймын. Сөйтіп ішкі жан дүниеме кіргіземін мейірім махаббатпен. 3 2 1. Терең дем аламыз, көз ашамыз. И все. Осы техниканы 7 күн жасаңыз. 7 күн жатар алдында, 7 күн таңертең тұрған кезде. 7 күн жатар алдында міндетті түрде істеңіз. Таңертең істемесеңіз де болады. Істесеңіз жақсы болады. Тезірек өзіңізді сүйе бастайсыз. Достарыңызға осы менің Instagram аккаунтымды, Алмас Ақын, YouTube каналымды беріп қойсаңыздар өте жақсы болады. Және сіздерді супер, керемет онлайн кез келген мемлекеттен, кез келген жерден, кез келген қаладан қатысуға мүмкіндік беретін 120 күндік өзімнің авторлық курсыма шақырамын. Ол жерде нақты 12 жылдық тәжірибеден өткен нақты техникаларды беремін. Супер техникаларды аласыздар, Құдай қаласа. Және олардың барлығы сізде өзіңізде мәңгілікке қалады. Біз оны сізден тартып алмаймыз, достықты жаппаймыз, сіздің поштаңызға жібереміз, өзіңіз сақтап қойсаңыз болды. Сізде мәңгілікке қалады. Кез келген уақытта ашып көре бересіз, Құдай қаласа. Керемет емес па? Бар жоқ айына 18 500 теңге. 30 күнге бұл, достар. 30 күнге 18 500 теңге төлейсіз. 30 күн бойы сабақтар аласыз. 3 күн оқисыз, бір күн демаласыз. 3 күн оқисыз, бір күн демаласыз. Және үздік бітіретін болсаңыз, иә, онда біз сізге сыйлыққа фокус тренингті береміз. Фокус тренингке сіз онлайн тегін қатысатын боласыз. Мүмкін, сіз тіпті кураторлыққа ұсынасыз. Әр дистанцияны бітірген үшін біз сіздерге сертификат береміз, Құдай қаласа. Рухани жаңару орталығының атынан сізге сертификат береміз.